Бұл таңғажайып құбылыстарды елордалықтар биыл үшінші мәрте тамашалайды. Астана Артфест өнер фестивалі аясында жас суретшілер, сәулетшілер, музыканттар және дизайнерлердің ұшқыр ойларынан туған ғажап туындылар болмақ. Уақыт озған сайын талантты өнер иелерін қолдау үрдісі артып келеді. Осы мақсатта 2015 жылы Астана төріндегі нұрлы жолдың бойы заманауи үлгідегі картиналар, мүсіндер, фотоинсталляциялар және театр ойындарының ашық аспан астындағы көрмесіне айналған болатын. Бұл фестивальдің ең басты мақсаты отанымыздың жас және танымал авторлардың есімдерін таныту. Олардың идеяларын, ойларын, жобаларын іске асыру және бүкіл халыққа көрсету. Бұл фестивальдің тағы бір мақсаты және оның миссиясы халықтың мәдени деңгейін көтеру. Қазақстанның жас әсіресе жас біздің авторларымызға үндеу, біздің сайысымызға қатысыңыздар. Керемет сіздердің ойларыңызды, идеяларыңызды, жобаларыңызды бізге жазып, қорқпай жазыңыздар. Біздің жюри, яғни кураторларымыз ең жақсы жобаларын осы Астана Артфест жобасында іске асырады. Өнер фестивалінің бас кураторы Ресей суретшілер одағының мүшесі Яна Малиновская бастаған топ жас өнерпаздардың тың идеясын дамытып, жетілдіруге жәрдемдеспек. Сәулет өнерінде Эльдар Хасанов, өнеркәсіптік дизайнда Тимур Актаев, дала театры бағытында Ольга Султанова және музыка бағытында Әлібек Райымбеков сынды мәдениет саласына белгілі тұлғалар жетекшілік етпек. Іріктеуден өткен идеяларды қалай іске асыру? Қандай монтаждық жұмыс жасау керек, қандай конструкцияларды, немесе арт-инсталляцияны қай тәсілмен жақсы жасау деген консультацияны береді. 2016 жылы Астана тұрғындары заманауи өнер фестивалінде Human Energy тақырыбындағы өнер туындыларына тәнті болса, осы жылы Nomad Energy, яғни көшпенділер энергиясы тақырыбын қамтиды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ең басты энергия – мейірімділік, сыйластық, махаббат және болашаққа талпыныс болып қала бермек. Бүгінгінің көшпендісі деген кім? Ол бабаларынан қалған мұраны көзіндей сақтайды. Алайда ол әлемдік деңгейдегі үдерістерді қалт жібермейді. Оны халқының мәдениетімен байланыстырып, көпшілікпен бөліседі. Ол идеяларды таратушы, тәжірибе алмасушы, жинаған білім қорымен бөлісуші. Ол өзінің осы ғаламат әлемнің бір бөлшегі екендігін етене ұғынады. Ол жауапкершілік арқалай біледі. Дүниеде орын алатын әрбір құбылыс тең дәрежеде дамуы тиіс деген қағиданы ұстанады. Іріктеу барысында ұйымдастырушылар адам қоғамда болатын және болып жатқан құбылыстарға тікелей қатысы бар идеясын насихаттайтын жобаларға ерекше мән беретіндігін жасырмады. Дана Молжігіт есімді бойжеткен жас дизайнер. Ол кәдімгі қоқысты өңдеп, арт-инсталляция жасамақшы. Осылайша эко-дизайн бағытына өзіндік үлесін қосуды көздейді. Фестивальға мен екінші рет қатысқалы отырым, бірақ бірінші рет жұмысым технически жақтан өтпей қалды жел үшін. Балаларға арналған алаң жасаған болатынбыз. Біріншіден, енді өсіп кеткен суретшілер, дизайнерлер, архитекторлар, бұларға үлкен тәжірибе, адам өз-өзін жаңағы атын жариялайды. Мен осындаймын, сәлем, менің осындай ойым бар. Үш жылдық тәжірибесі бар өнер фестиваліне 1000-нан астам мемлекеттен келген 78 суретші қатысу мәртебесіне ие болған. Естеріңізге сала кетейік, шара жұмысын бастағалы бері көрмені 500,000-ға жуық адам тамашалаған. Биылғы шараның басты ерекшелігі барлық өнер туындылары 3 ай бойы көпшілік назарына ұсынылмақ.